Қандайсыңар? Мен бір нәрсе менен бөлісейін дедім білесіздер менен. Бұл Атоми компаниясының пастасы да. Бұл Арифемдікі, бұл Фаберліктікі, бұл Колгейт. Бұл пастаянда қолданасыңар ғой. Анан бұл сапаты жағынан ең жақсы паста экологически таза. Анам бұларды постоянно қолданып жүргендер да. Анам мен айтқым келеді. Бұл паста стоматит қылбайды екен, тішті отбеливать ететін, натуральный прополистен жасалған и халал деген сертификаты бар. Мұндай паста да Кореядан келеді. Алам десеңер бар менде. Чоң 350 сом, кішінекейін 130 сомнан сатқан, мазырынша жоқ. Анан бір секретті айтып қойын, егер ноғы сызықты көретасыңар да жашыл, жақшы, натуральны, экологически таза болса, егер ұшыл жері жашыл болып, бүт жақтан таза сертификацияланған болса, анан егер химикат қошылған болса, нондай көп болып азырық. Көрірек қошылған болсам, ондай қара болады. Ұшындай немелеріменен отличаться етіп, қарап көрсеңір болады. Өзің бұға чейін. Мен де бұны жақында әле білдім. Мына Америкейдің косметикасы қолдана тілем. Бұларға да химикат қошылады да. Бұлар деле қара. Мына Фаберлик. Бұлар деле қара екен. Ана ноғы бар. Ноғы ұшы именно корейский фирманықы паста. Ұшынықы әнеке жашыл. Бұл деген сапаты жағынан ең жақсы дегенде. Алам десеңер бар, 350 сомдан чоңы, өзіз қолданат ауыз, аявай сон екен. Бұны дағы геморрой да қолданат кейін шылап. Анан кейін стоматит қылбайды, балдарыңарды да жұзаңа болып. Мысал, бір нәрсе чақса, қытышқанда дағы секчейіне азырақ шылап қойзыңыр. Кетіп қалады екен, раздражать етпе, өзім қолданып, өзім көрдім да. Анан немесі да бар еле, щеткасы да бар еле, алар қалпаты жақында келеді, щеткасы мынандай болады, тоже Атоми деген жақсы көрінбейді ау. Бұлардағы таза, экологически таза, мына бактерия жуып қойып қойғанда, мына щетиналарына бактерия шоғылбайды екен, жабыспайды екен. Бұлар 100 сомдан сатылған, алам десеңер жақында келеді. Ким алса айтқыла, таза нәрселерді қолдан ойлу. Сондай ұшыл жерін қарап шыққыла өдегі пасталарыңардың. Но Колгейттағы қолданған бұл жашыл екен. Мына ұшындай болыш керек та.